Assalamu alaikum, kurmetli dostlar. Bugün ben sizlerge 2020 yılı jarık körgen, şınay oqiyalar jelisimen sürülgen Fukushima attı filmnin kıskaça gana sujetin aytıp beretin bolamın. Aldımen arnama tirkelip, like basıñızdar. Kettik endişe. Film 2011 жылы болған жағдайды баяндайды. Фукусимадағы су жағасында атом электр станциясын көрсетумен бастайды. Кейін жер сілкінісі болып, жұмысшылар қаша жөнеледі. Басқару бөлмесіндегілер бірінші, екінші блок тоқтап қалды деп айтып тұрады. Солай далаға шығып, адамдарды түгелдеуге кіріседі. Йосида атты бастық жұмысшыларына жоғалғандар, жарақат алғандар болса тексеріңдер дейді. Барлығы тыпырши бастағанда сыртқы қуат көзі өшіп қалып, дизельді генератор қосылады. Солай салқындату жүйесін қосады. Қалғандары сейсмикалық оқшаулау ғимаратына кетеді. Ол жерде жаңалықтарды көреді. Йосида қызметкерлеріне жағдайға байланысты тыныштық сақтаңдар, барлық жүйелерді тексеріңдер, дүрбелең туғызбаңдар деп тынышталуға шақырады. Идзаки есімді бригадирге қоңырау шалады. Барлығы жақсы екенін білген соң, цунами келе жатыр деп хабарлайды. Содан су көтеріліп, алға қарай жүйткейді. Цунамиді көргендер қаша бастайды. Біреулері шығып үлгермейді. Атом электр станциясын су басады. Генераторға су кіріп, жарық сөнеді. Бригадир жылдан басығына қоңырау шалып, жарық өшіп қалды дегенде бәрі үрейленіп, қорқып сөйлеседі. Идзаки, что у тебя? Блэкаут. Нужно применить 10-ю статью. На 3-м и 4-м тоже блэкаут. Что? Что? Как это произошло? Постановление о специальных мерах в случае ЧС на АЭС, статья 10. Фукусима, отключение электроэнергии. Согласно 10-й статье, мы обязаны предупредить о ядерной угрозе. Бас дағдарыс орталығы бақылауға кіріседі. Екі қызметкер аман қалып, су басып қалды деп шырылдайды. Генераторлар тұрған жерге су кірді деп айтады. Цунамиден екен білгенде, автогенераторлар мен өрт сөндіру көлігі керек. Неге десе, реакторларды салқындату үшін деп айқайлап береді. Идзаки жұмысшыларға қауіпті болса да, біз реакторларды тексеруіміз керек. Ол жақта не болып жатқанын білмейміз. Кеткен, келген уақыттарыңды тақтаға жазып отырыңдар дейді. Если не восстановят подачу электроэнергии, вода в реакторе начнет испаряться, и он перегреется. Тогда не успеем оглянуться, как топливо начнет плавиться. Расплавленное топливо вытечет из реактора. Возникнет радиация, и мы все будем облучены. Мы должны подать воду в реактор, чтобы это предотвратить. Сонымен премьер-министр хабардар болып, жауапты басшылар іссапарда жүргенін біліп ашуланады. Ол кезері Идзакидің екі адамы ішке кіреді. Жан-жақтарына қарап келе жатады. Бірінші блокта жүреді. Клапанға келіп, қолғапқа жазып алғанымен салыстырып, қол режиміне ауыстырып, солай ашады. Ары қарай кетеді. Келіп, тағы бір клапанды салыстырып, оны да ашады. Енді су бере аламыз дегенде жер сілкінісі болады. Радиация за двойной дверью 1,2 миллизиверта. С первым блоком что-то неладное. Возможно, уровень воды в реакторе низкий. Ресми түрде не болғанын хабарлайды. Идзакидің үйінде қызы суретіне қарайды. Анасы бәрі жақсы болады деп уайымдамауға шақырады. Жақын маңдағы адамдарды көшіруге кіріседі. Аккумуляторды шешіп, оларды жалғайды. Қысым өлшегіш қосылып, оның бағамы 600-ге барады. Ал шекті мөлшері 427 болу керек. Кез келген уақытта жарылуы мүмкін деп айтып тұрады. Идзаки қысымды түсіру керек деп ойын жеткізеді. Йосида жаққа хабарласып, бірінші блокта қысым 600-ге жеткенін айтады. Солай бастығы қысымды түсіруге дайындалыңдар, басқа станцияларды тексеріңдер деп бұйырады. Премьер-министрге қысымды түсіру керек деп алдында есеп беріп тұрады. А выпущенный воздух пройдет через воду в этой компрессионной камере. Количество радиации может уменьшиться до 0,1%. Может? Мы никогда раньше не проводили сброс. То есть сейчас впервые? Да. Придется выполнять вручную, так как нет питания. Кому-то придется зайти в зараженное здание реактора. Йосида мен Идзаки ойланып отырады. Картаның қасына келіп, Идзакиге амал жоқтан қоңырау шалады. Жылайын деп, Идзакиге жаса дейді. Ол жарайды деп келісіп, тұтқаны қояды. Солай жігіттерді жинап, жағдайды айтып, кім баратынын шешу керек біз дейді. Уровень радиации высокий. Не могу послать туда молодых. Поэтому, кто хочет идти добровольно, поднимите руку. Кто хочет пойти со мной? Я туда пойду, а ты останься тут, Идзаки. И командуй. Я пойду. Я пойду. Я пойду. Я тоже. И я. Я тоже. Я.
Содан жасау жолдарын сызып келіседі. АЭС-тен 10 шақырым радиусағы тұрғындарды эвакуациялауға кіріседі. Керек заттарын тапқанынша алып келіп, Идзаки басшылыққа қоңырау соғып, дайын екенін жеткізеді. Тоқтай тұр, әлі адамдарды шығарып болды ма, жоқ па білмейміз дейді. Йосидамен байланысқа шығып, ол қысым түсіруге рұқсат сұрайды. Бірақ штабтағылар сіздерге премьер-министр келе жатыр деп таң қалдырады. Оны күтіп алыңыздар дейді. Өрт сөндіру көліктері де келеді. Премьер келе жатыр деп оларды күттіріп қояды. Ұшақ та қонады, солай премьерге есеп береді. Из-за цунами эту зону затопило. Мы оказались обесточены. А как же сброс? Мы этим занимаемся. Но клапаны не открыть без электричества. Мы пытаемся открыть их вручную. Так выполняйте немедленно! Слушаюсь. Мы подготовили команду смертников. Смертников? Адамдар киімдерін киіп, көліктерді кіргізіп, сымдарды тартып, оны жалғап дайындалады. Халық түгел шығарылды дегенде Идзакиге бастай беріңдер деп айтады. Бастаймыз, дозиметрдің шекті көрсеткіші 1000-ға жеткенде бірден артқа қайтыңдар дейді. Мойындарына олардың радиация алу мөлшерін өлшейтін құрылғыны тағып, оттегі 20 минутқа ғана жетеді деп ескертеді. Маскаларын тағып, оттегіні жібереді. Солай ішке жүгіріп кетеді. Шамдарын жағып, іште келе жатады. Есікті ашып кіреді. Жігіттер 5 минут өтті деп күтіп отырады. Сыртта өрт сөндіру көліктерімен суды тарта бастайды. Сатымен жоғары көтеріліп, кіріс клапанын тауып, оны 25%-ға бұрау керек деп күш салады. Әрең дегенде 25%-ке жеткізіп, қуанады. 19 минут өтті деп уайымдайды. Сыртта шлангіге су кеткенін көріп, су кетті, су кетті деп айтады. Идзаки келмеген соң арттарынан өзі бармақшы болып, оны тоқтатып жатқанда ішке екеуі біз аштық деп кіріп келеді. Қуанады. Басшылыққа хабар береді. Өтініш, екінші топты жіберіңіздер дейді. Киімдерін қалтаға салады. Амари-сан, 25 милизивертов. Игава-сан, 20 милизивертов. Так много всего за 20 минут? Вторая команда, ступайте. Спасибо. Келе жатып дозиметр 600 болады. Біраз жүргенде 900-ді көрсетеді. Шегіне жеткенше жүреміз деп алға кетеді. Жақын қалғанда дозиметр 1000-ға жетіп шырылдайды. 1000 болды, ары қарай бармаймыз деп біреу шығады. Екіншісі жақын қалдық қой деп итереді. Артқа келіп дозиметр шегіне жетті, біз істей алмадық деп кешірім сұрайды. Олардың радиация алу мөлшері 89-95 деп таң қалады. Кешіріңіздер деп жылайды. Мені қайта жібер дегенде жоқ, сендер тағы сәл тұрып қалғандарыңда өліп кетер едіңдер дейді. Солай басқа топты жіберерде жастау маман, мен бірінші блокты жақсы білемін. Мен барайын дегенде қарт кісі, менен жас адам ол жерге бармайды деп қарсылық білдіреді. Соңында оларды баруға бәрібір көндіреді. Екеуі жүгіріп келе жатқанда Идзакиге телефон соғылып, құбырдан түтін шығып жатыр деп айтады. Бірдеңе болып қалды деп, оларды тоқтатыңдар деп арттарынан адам жібереді. Есікті енді ашатын кезде дауысты естіп, тоқтап, қайтыңдар, бұл бұйрық деп оларды қайтарады. Сөйтсе Йосидалар клапанды ашу үшін компрессорды қашықтан басқарғанын жеткізгенде, неге айтпадың деп Идзаки ашуланады. Теперь уровень радиации внутри первого блока высокий. Туда не попасть. Вероятно, начал плавиться. Если оболочка треснет, всему конец. Солай арасында жас жігіт, мұнда қалып не істейміз, қолымызда ештеңе келмейді деп қарсылығын жеткізе бастайды. Араларында ұрыс басталады. Соңында Идзаки, бұл біздің үйіміз, отбасымыз осында. Бізді осыны тоқтата алады деп үйден кетті. Біз қалуға міндеттіміз деп түсініңдер деп еңкейеді. Жер сілкінісінен 24 сағат 50 минут өткенде бірінші блок жарылады. Сол жердегілер тез маскаларын киіп, даладағылар жарақаттанғандарды құтқарады. Басты тоқсымдары зақымданып қалады. Жаңалықтарда да шұғыл ақпарат деп хабарлайды. Премьерлерді естіп түрлері бұзылып кетеді. Халық шулап, осыны неге салды екен деген сынды пікір айта кетеді. Солай Идзаки жастардың мұнда қалуын қаламай, оларға кетіңдер дейді. Олар еңкейіп кетіп қалады. Біреу фотоаппаратты алып, бәрін суретке түсіруге кіріседі. Жеке-жеке түсіріп, кейін барлығын жинап түсіреді. Идзакиге телефон шалып, үшінші блокта радиация көтеріліп барады. Жарылыс болуы мүмкін. Деректерді қарайтындардан басқасының бәрін дағдарыс орталығына жібер. Өзің де кел деп бұйрық береді. Солай Идзаки 5 адамнан кезекшілікте боламыз деп іштен шығады. Радиация деңгейі көтеріліп жатыр деп тездетіп шығарады. Орталыққа келеді, киімдерін қалтаға салып, ішке кіреді. Дәлізде адамдар демалып жатады. Солай барлығына алғыстарын айтып, демалып алыңдар дейді. Подготовьте к сбросу второй блок. Отправьте рабочих обратно на работы. Мы отправили вам данные. Уровень радиации слишком высок. Хватит огрызаться, выполнять. Ответственность берем на себя.
Тогда сам приезжай сюда! Идиот! Простите, сможете повторить? Да. Приступайте. Үшінші блок жарылады. Адамдар жан жаққа қаша бастайды. Орталық штабқа хабар бергенде зардап шеккендер бар ма деп сұрайды. Анықтап жатырмыз дегенде әйел жүгіріп келіп, 40 адам жоғалып кетті деп оларды уайымға салады. Адамдар далада бір-біріне жәрдем беріп, жарақат алғандарды орталыққа келеді. Қызметкерлер келіп, Йосидаға ашуланып, сен бәрі қалыпты деп айтып едің ғой. Біз өліп кетуіміз мүмкін еді деп өз ызаларын жеткізеді. Йосида бас иіп кешірім сұрайды. Радиация деңгейі жоғары екен білгеннен кейін кезекшілікте тұрғандарға қоңырау соғып, хабарды жеткізіп, күте тұрыңдар, жарай ма деп сұрайды. Олар болса келмек қойыңдар дейді. Сонда Идзаки шыдай алмай, мен барамын, мен жауаптымын деп шығады. Артынан тағы 4 адам еріп, көлікке отырып, жол тартады. Келіп, ішке кіріп, біз келдік деп олар қуанып бір-бірін құшақтайды. Идзаки! Уровень давления во втором блоке растет! Выше предельного уровня. 730 килопаскалей. В два раза выше предела. Штабтағылар қысымның жоғары екенін, жарылу қаупы барын біліп, Йосидаға қысымды түсір деп бұйырады. Ол демалып жатқандарға келіп, жұмысқа тікелей қатысы жоқтар шұғыл түрде ғимаратты босатуын сұрайды. Оларға алғыс айтып, әскерилерге де рахметін айтқанда, қарапайым тұрғындар күресіп жатқанда біз кете алмаймыз деп қалады. Премьерге Фукусиманы эвакуациялайық деп ойларын жеткізгенде, 250 шақырым радиустағы 50 миллиондай адамды эвакуациялау керектігін біліп, ол штабқа келіп, ашуланып, барлығын жасаңдар, эвакуация болмайды деп кетеді. Солай бір жарылыс болғандай болады. Не болды деп Идзакиге хабарласады. Көрсеткішке қарап, қысымды төмендету камерасына қысым 0-ге түскенін жеткізеді. Солай бір жерінде жарық бар шығар деп ойлайды. Онда өте қатты радиация шығады деп қорқады. Идзакилер қайта келеді. Йосида топтың негізгі құрамынан басқасының бәрі боссыңдар. Топтың бригадирлері кім қалатынын өзі таңдайды деп барлығына алғысын айтады. Жұмысшылар енді қайтпаймыз деп ойлап, туыстарына рахмет саған, балаларға қара деген сынды SMS хабарламалар жібере бастайды. Сыртта жұмыс жүріп жатады. Шлангілерді жалғап, премьер тік ұшақпен суды үстінен құйдырады. Блоктың іші жарылатындай болып, дірілдеп бу шығып тұрады. Содан тексере қысым түскенін көреді. Орталыққа хабарлайды. Қуанышты жаңалық премьерге де жетіп, бәрі қуанады. Бірақ екінші блоктың панелі жарылды. Бу сыртқа шығып жатыр деп келеді. Осыдан кейін екінші блок жарылды. Маған екен ғой дейді. Кезекшіліктегілер де қуанып үйге қайтатын болдық қой деп көздеріне жас алады. Содан ақш әскері көмекке келеді. Идзакилер эвакуацияланған жерге келіп, туыстарын сұрап көреді. Оны қызы көріп құшақтайды. Ақш әскерлері гуманитарлық көмек береді. Халықпен бірге заттарды тасуға кіріседі. 2013 жылы Йосида өңеш ісігінен қайтыс болады. Кстати, до сих пор никто не знает, почему защитная оболочка не взорвалась. Нечто столь ужасное не должно никогда повториться. Обещаю тебе, Йоси. Мы будем рассказывать будущим поколениям о том, что случилось на Фукусиме, и о том, какая ответственность тогда лежала на нас. Осылай фильм аяқталады. Егер кино ұнаған болса, лайк басып, арнама тіркеле кетіңіз. Келесі кездескенше.